Жай бір адам. Бір кезде бала мен қыз кетіп бара жатты. Алдарынан бір әже бір әже кетіп бара жатыр еді. Жер қатты тайғанақ болған еді. Әже тайып сырғанып құлады. Бала қызға сумкасын лақтырып жіберді. Қыз әжеге көмектесті. Қызға сумкасын берді де, әжеге көмектесуге барды. Әжені орнынан тұрғызып, сүймелеп, жолдан өткізіп жіберді. Сосын қайтадан қызға келді. Қыз айтты: «Ол сенің әжең бе?» – деді. «Жоқ», – дейді. «Сенің анаң ба?» – дейді. «Жоқ», – дейді. «Ол жай, ол ешкім де емес», – деп бала күледі. «Көшеде кездескен жай бір адам», – дейді бала. Мен біреулерге көмектескенде өзім көмектескенім үшін қуанамын. Ал маған басқа адамдар көмектессе, мен риза боламын. Біз Кәусар екеуміз кетіп бара жатып, бір әлди құлап қалды. Біз Кәусар екеуміз әлдиге жүгіріп бардық. Әлдидің үстін қағып, оны тұрғызып, әжесіне апарып бердік.